Қазақстанда жыл басынан бері 100 мың жаңа босанған әйелдің орта есеппен 13-і жарық дүниемен қоштасты. Биыл осындай қайғылы оқиғалар бір ғана Астананың өзінде бірнеше рет тіркелгені есімізде. Сонда перзентханаларда ана мен балалар өліп кетіп жатса, болашақ аналар өз денсаулығын кімге сеніп тапсырылады? Жалпы перинаталдық орталықтарда бүгінде қандай жағдай жасалған? Бүгін біз осы мәселені нысанамызға алып тексердік. Мен Жасын Біркенов, кеттік. Дәл қазір міне мына палатада жаңадан нәресте дүниеге келгендер жатыр. Кім біледі, болашақ батырлымыз ба, кім біледі, болашақ ару қызымыз ба? Міне жаңа туған нәрестенің алғашқы дауысы, алғашқы жылап жатқан дыбысын естіп жатырмыз. Бірақ бізге кіруге болмайды. Ал құтты болсын бұл. Аға, ол тупсыздар ғой. Тағы да еліміздің бір батырын тупсыздар. Алла бұйыртса. Е, қалай енді жалпы өзіңізге? Айта алмаймын. Бірақ керемет сезімде боласың. Бірінші басында жүрегің ауырады. Әйелің қиналып отқанын көріп, сонымен өзімде әлі де өзіме келе алмай кеткендей болдым ба? Жоқ, ондай әшейін емес, енді просто сонда да жаның ашиды, қасындағы өмір жолдасың болғаннан кейін. Міне, кіріп бізді анасын құттықтайық. Саламатсыздар ма? Саламатсыздар. Қалай өтті? Құтты болсын. Жақсы, оңай өтті. Ол бала туды деп естіп отырмын. Иә, рахмет, ол бала. Жарық дүниеге тағы бір нәресте келді. Әкесі риза, анасы бақытты. Жақсы күтті деп перзентхананы мақтап қойды келіншек. Ақшасын төлесеңіз кез келген перинаталдық орталық құдасы келгендей күтіп алады. Тіпті мұнда VIP палата да бар екен. Кәдімгідей үй секілді ғой. Иә, ақылы бөлімнің жаңағы айырмашылығы осындай үй секілді комфортный, өздерінің үйдегідей сезінуі. Бүкіл жағдайлар жасалынған осылай палата, отдельный палата, мынау қасындағы тусына, төсек орын, бүкіл жабдықтар, мынау душ, ванна, туалет қасында. Бесіктен. Бесігіне шейін, иә, барлық әйелдер өзін ауруханада емес, үйіндегідей сезінсін деп осындай жағдайлар жасағанбыз. Бұнда екі палата бар бізде. Прайс-лист денсаулық сақтау министрлігімен бекітіледі екен. Ақылы қызметтің бағалары 6 ай сайын қаралып отырады. Мұндай жағдайда бала туу үшін қанша төлеу керек? Бұндай VIP палатаны таңдау әйелдер 266 мың бағасы, ал өзін жеке қасында дәрігермен бірге таңдайтын болса, 400 мыңдай теңге бағасы. Перзентхананы аралап жүріп, көңілге қаяу түсіретін дерек естідік. Бір ғана мына орталықта ай сайын орта есеппен 30 бала шала боп туады екен. Бұл балаларға арналған жан сақтау бөлімшесі. Мұнда жеңіл салмақта туатын нәрестелер емделіп күтіледі екен. Міне сондайлардың бірі сәлеметсіз бе? Сіз осында жұмыс істейсіз? Иә, жұмыс істеймін. Бұл неғылған бөлім, айтып кетсеңіз? Нәрестелер жан сақтау бөлімшесі. Мұнда салмағы 500 граммнан бастап шала туылған балалар көпшілігі, және науқас балалар емделеді. Көтеріп ішетін көрсетем. Бісміллә. Әне жатыр ғой, кішкентай ақ қой. Иә, бұл салмағы 1800 грамм, 33 апта жаңамен айтқан бүгін түскен бала. Ең өкініштісі, бала өлімі жоқ емес, бар. Оған себеп туа біткен ақаулар мен сан алуан инфекциялар. Қазақстанда 100 мың жаңа туған нәрестенің орта есеппен 8-і бақилық болады. Сонда шала туу жатқан балалар көбейіп баратыр ғой, тенденция сондай ғой, өкінішке орай. Иә. Оның себебі сонда неден, ол аналардың өзін күтпеуіне байланысты ма? Әйелдердің денсаулығына байланысты. Қазір жас әйелдер де көбіне ерте босанады уақытынан бұрын босану. Сосын кеш жастағы әйелдер қазір көп босанады. Енді 35 жастан жоғары жастағы әйелдер босанады алғашқы рет. Сол кезде әйелдің жағдайына байланысты көбіне ерте босандырады әйелді. Сол кезде балалар бізге түседі. Ойна, бала жылап отыр ғой, бірден істей алмай ма? Бала кішкентай ақ қой. Ұл бала ма, қыз бала? Қыз бала. Қыз бала? Атын кім деп қойдыңыз? Аты Айша. Айша? Қанша боп туды? 819 боп туылды. 819? Иә. Бұл да жан сақтау бөлімшесінде жатты ма? Иә, сол жақта жатты. Потом... Қанша жаттыңыздар?
2 айда жаттық. 1 килограмм 200 грамм болды туғанда. А қазір уже 1 килограмм 700 граммға келді. Бұлар жансақтау бөлімшесінен келген балалар ма? Иә. Бұл жерде олар қалай күтіледі, не істейсіздер? Өсет. Емшекті соскын емге үйренеді. Мынаққа қараңызшы, қазір зонтпен тамақ ішеді. Бутылкамен сосын үйретеміз ақыры. Сосын емшекке барады, олар ем алмайды әлі. Бұл анестезиялық және жансақтау реанимациялық жансақтау бөлімі. Бұл бөлім 6 койкаға арналған. Бұл жерде бізде операция жолымен босанған әйелдер жатады бұл жерде. Одан кейін жағдайы өте ауыр әйелдер, жүкті әйелдер жатады осында, ем қабылдайды. Айына шамамен 60 әйелдей осы жансақтау бөлімінде емін алады. Осындай жағдайларда өлімге әкелетін жағдайлар бола ма? Алла сақтасын. Соңғы 5 жылда біздің перинаталдық орталықта өлім, әйел өлімі болған емес. Ана өлімі бойынша статистика қандай елімізде? Қазіргі таңда 2018 жылдың өткен кезеңі бойынша республика бойынша ана өлімі жағдайының 50 жағдайы тіркелді. 2017 жылы бойынша ана өлімінің 47 жағдайы тіркелді. Қазір мынау әлеуметтік желінің дамыған заманы ғой. Бұрынғы кездерде болатын солай. Қазір бұрынғы кезде көрсетпейтін еді ғой әлеуметтік желілерден. Қазір YouTube бар, Instagram бар, басқа бар. Бір случай болатын болса, бір жағдай болатын болса, сол жақтан кең тарайды. Қатты кең тарап кетеді, сондықтан сол көп сияқты болып көрінеді. А, сонда өлім саны өскен жоқ бұрынғыдай, бірақ бұл туралы көп айтыла бастады ғой. Көп айтылады, өте көп айтылады. Жарайды. Ана өлімі асқынып тұр деу дұрыс болмас, бірақ мұндайға жол берген кім? Дәрігер ме? Халықтың денсаулығының индексі төмен қазір. Соның ішінде әйелдер, жаңа фертильді возраст деп айтамыз, босанатын әйелдердің индекс здоровья, денсаулық индексі төмен. Әйелдер жүктілікті жоспарламайды, есепке тұрмайтындар, қаралмайтын әйелдер көп. Сондықтан олар уже денсаулықтары ауыр түрде, жағдайды ауыр түрде түседі, бізге не қалады? Оны босандыруымыз керек, оның өмірімен алысуымыз керек. Бұл да өзекті өрттейді. Ол жетіспегендей баланы дүниенің жарығын көруден айыруға асығатындар көп. Мен түсінімше, бұл аборт жасататын жер ме? Иә, гинекология бөлімінде аборт жасайтын бөлме, аборт жасататын бөлме. Бір мына жердегі өзі атмосфераны өзі басқаша болып тұр. Бағана көрдіңіз ғой, родзалда қандай әйел босанып жатқан кезде, бала өмірге келіп жатқан кезде қандай жылылық, қандай бір басқа керемет сезім. Бұл жерде суықтау кішкене сондай сезімнің өз атмосфера. Жыл басынан бері бұл перзентханада 525 жасанды түсік жасалған екен. Яғни осыншама бала дүниеге келмей жатып дүниеден озды. Соның барлығы міне мынау креслода. Креслода жатады, наркоз береді, сөйтеді де абортты жасайды. Сөйтіп кетеді. Ол негізі тез жасалатын дүние ме? Қанша уақытта? Тез жасалатын дүние 10-15 минутта. 10-15 минутта екі адамның тағдыры шешіледі. Абортты 4 аптадан бастап 12 аптаға дейін, яғни 3 айға дейін жасайды. 3 айдан ары қарай өткеннен кейін уақыт жасалмайды. Аборт жасалғаннан кейін ол материал қоқысқа кетеді. Мына суреттегідей көрінеді. Мынадай қоқысқа кетеді ол. Осы суреттерді сіз көрсетесіздер алдымен? Көрсетеміз, алдын ала көрсетеміз. Әрбір келген әйелге көрсетіп, мына қанша күндік бала, уже аяқ қолы бар бала, соны сен өлімге алып келіп жатсың деп оны түсіндіреді. Осындай суретті көре тұра, бірақ аборт жасататындар бар екеніне таңғаламын. Өкінішке орай бар. Еліміздің үлкен азаматы осынан да. Әмін, айтқаныңыз келсін. Иә, қазақ еліне тағы бір батыр келді дүниеге. Бала туатқан кездегі келіншектің сезетін ауру күйікке түскенмен тең деп. Рас па? Иә, ол рас. Біз ер балалар білмейміз ғой оны. Бала көтеруді аңсап жүргендер қаншама елімізде. Қай шаңырақ шатқа шомылғысы келмейді. Бірақ біреулер осыны арман етіп жүргенде, енді біреулер құрсағындағы шақалағынан құтылуға асығады. Қоғамда осындайлар бар екенін қынжылтады.
Бұған кім кінәлі? Ал ана өлімдерінің бәрінде дәрігерлерді айыптау дұрыс па? Сұрақ көп, бірақ тағы да жауап аз. Мен Жасын Біркенов, және бүгін біз кезек күттірмейтін күрделі түйінді шама шарқынша тарқатып тексердік.